Сәлеметсіздер ме, достар? Бүгін біз мына клавишімен, питаниемен біз звонок сөйлесіп болғаннан кейін соны бір басып, бір басқанда қойып үйренеміз. Ол үшін настройкаға кіреміз. Настройкаға кіргеннен кейін төменге түсеміз. Специальные возможности деген кіреміз. Специальные возможности кіргеннен кейін нарушение координации взаимодействия деген бар. Соған басамыз. Одан кейін так төменге түсеміз. Ответ и завершение вызов деген бар. Көріп отырсыздар. Басамыз. Завершение клавиши питания деген бар. Завершение клавиш питания. Болды. Енді біз абонентпен сөйлесіп болғаннан кейін осы жерде кнопка жоқ. Жалпы осы жерде кнопка питания тұр ғой. Соны бір бассаңыз болды. Қызылмен басып керек емес. Бір кнопка басып береміз, жаны ыңғайлы тұрғанда басып қойсаңыз болды. Бірақ енді сақ болыңыздар, кейде бір случайно басып кетпей жүрмесін. Себебі оған да қарастырып қойыңыз. Біліп жүремін, жазыламыз. Лайк басамыз.